Біздің телефонымыздың батарейкасында Made in China деп тұрса, ол телефон Қытай елінде өндірілмеген. Тек батарейкасы ғана Қытай елінен шығарылған. Ал телефон қай елден шығарылғанын IMEI код арқылы білеміз. Телефонымызда жұлдызша тор 06 тор басамыз. Тергеннен кейін 7 және 8 номер Face деп аталады. Осы екі сан қай елден шығарылғанын көрсетеді. Мобильді гаджеттер түрлі себептермен кодтарын жария етпейді. Сонымен кеттік. 01, 10 және 70 бұл кодтар Финляндия елінде шығарылған. Демек сапасы жақсы. 02 немесе 20 Біріккен Араб Әмірлігінің коды. Бай ел болғанымен ол жақта басқа елден келген кедей адамдар жұмыс жасайды, сапасы нашар болады. 07, 08 немесе 78 деп тұрса, Германия елінен шығарылған. Сапасы жағына немістер дегесін өздеріңіз білесіздер. 30 Корея, 67 ақш, 19 немесе 40 деп тұрса, Ұлыбритания елінен шығарылған. 60 Сингапур елі шығарса, 05 Индия елі шығарады, 04 Венгрия. Ал 00 деп тұрса, онда телефоныңыз оригинал болады. Достар, біліп жүремін каналы сіздерге барынша көмек берді деген ойдамыз. Сіздер осы видеоға лайк бассаңыз, алғыстарымыз өте шексіз болады. Егер де сіздер каналға жазылмасаңыз, міндетті түрде жазылып қойыңыз. Жаңадан видео шықса, бірінші хабардар боласыздар.